мектептердегі интерактивті технологиялар қаншалықты дамыған балаларға сыныптарды жоғызу дұрыс па депутаттар алдағы оқу жылында білім беру мекемелерінде дайындау мәселелері бойынша қалалық мәслихаттың тұрақты комиссияларының бірлескен отырысында осы және одан дамаңызы мәселелер мәселелерді талқылады диас елемес тарқатады Мектептерге жан басына шаққандағы демеушілік есебінен 550 интерактивті панель сатып алынды президенттің сайлау алды бағдарламасына сәйкес материалдық техникалық базаны күшейту қаралған біздің алды лдымызға қойылған басты міндет осы жылы мектептерде интерактивті панельдердің сатып алуын 30 пайызға жеткізу келесі жылы тапсырма бойынша бұл көрсеткішті 70 пайызға өсіру жоспарда бар биылғы жылы демалыс уақытында мектептегі білім беру нысандарын жөндеуден бөлек жарықтандыру мәселесі де басты назарға алынды осы жылға арналған интерактивті панельдер жоспары орындалды білім министрлігінің бұйрығына сәйкес нәтижесінде әр кабинетте интернетке шығатын осындай панельдер болуы керек Кроме того, компьютеры моноблоки 165. сонымен қатар 165 бірлік компьютерлер мен моноблоктар көптеген мектептерде қойылды 15 мектепте пәнді кабинеттер жасақталды мысалы 5 5-ші мектепте олдарға арналған технология кабинеті 12, 6, 21-ші мектептерде стем кабинеттері саттаров лицейінде география робототехника математика кабинеті бөкетов мектебінде психология кабинеті алтынсарин мектебінде химия физика олдардың ембек кабинеті және басқа да білім орындарында осы секілді жұмыстар жаса алып жатыр сондай ақ бюджет қаражаты есебінен үш техника кабинеті мен стем зертханалары сатып алынды қарағанды мектептерін заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету оның кішінде қазақстан халқына қоғамдық қорының қаражаты есебінен жүргізілді алда мұғалімдерді соңғы жабдықты пайдалану бойынша үйрету қажеттілігі бар многие учителя у нас конечно возраст бізде жұмыс істейтін көп мұғалімдер жас емес оларға интерактивті жабдықтармен қолдану қиындық туғызады сол үшін бұл конкурсты білім инновация лицейі жеңіп алды олар бұл жабдықтарды өте жақсы қолданады енді біздің мұғалімдер арнайы оқу курсынан өтеді сондай ақ депутаттар тарапынан мектептердегі балаларды ембек тәрбиесіне баулу мәселесі қозғалды парламентке шығап балаларда еңбекке баулу тәрбиесі жайлы мәселені қозғап сұрау керек олар өздерінің артынан жинағандары менің ойымша дұрыс себебі өзімізде осындай тәрбиеден өткенбіз тіпті демалыс күндері мектепке шақыратыны онда біз жаман болып қалғанымыз жоқ через проект служение балаларды ембекке баулу жайлы мектептерде бұл талап бар әр мектеп басқармасында қызметтік қоғам жұмыс істеуі керек оның ішінде таза қазақстан жасыл ел үлкен кісілерге көмектесу жобалары да бар іс шаралар ұйымдастыру және тағы басқасы ал біздің кездеріміздегі де еден жуу арнайы жедекші тағайындау таза бейсенбі деген секілді жұмыстарға қазіргі таңда тоқтау қойылған депутаттың айтуынша бұл балалардың құқықтарын бұзу деп саналады мектеп ауласының аумағын жарықтандыру мәселесі де депутаттардың бақылауында болды сіздер осы тұрғанда дұрыс ескерту жасадыңыздар алда кешкі төртте күн бататын болады күннің ерте қысқару жайлы біз де алаңдаулымыз қазіргі да мектеп алаңдарында жарықтандыру орнатылған ал мектепке келетін жолдағы жарық бойынша әкімдікпен пысықтап жатырмыз тағы бір маңызды мәселе оқу орындарының коммуналдық желілері себебі кейбірі бұл коммуналдық қызметтердің балансында тұрған жоқ сондықтан оларға қызмет көрсетілмейді коммуналдық шекараларды бөлу актісіне сәйкес кейбір объектілерге қатысты желілердің ұзындығы шақырымға дейін барады құжаттарды сәйкестендіріп желілерді қоршауға дейін бөлуге болады бірақ оны жасағаннан кейін басқа да мәселелер туындайды мы если этот вопрос не решим все ваши мердігерлер толығымен жерге акт алған дайын мектептер бар оларға қатысты ешқандай дау туындамайды бірақ бүгінгі күнге дейін кей мектептерде құжаттар жоқ яғни кеңестік мектептерде пайдалануға беру жайлы қағаздары мүлде болмаған сіздер қанша жөнде жұмыстарын жасасаңыздар да одан еш нәтиже шықпайды егер мектептің кәріс құбыры жарылса немесе төтенше жағдай орын балалардың барлығын үйлеріне қайтарып қашықтықтан оқу жүйесіне көшіру керек болады бұл мәселенің шешімі сотқа жүгіну депутаттардың бақылауында біраз уақыт болуы мүмкін бірақ процедураны міндетті түрде бастауға жет. диас елемес зұлқарнай есмахаев николай шевелев бесін шарына.